Негізінде құпия ретінде сақтағым келген. Енді шынымды айтсам, қазір жанұям қасымда емес, тікелей айтқанда. Араласасың балаңмен, көмектесесің? Баламен араласам, әрине. Ол көмектескенде жақын арада ғана сондай шешімге келдік, бірақ әлі алла уақыт көрсетеді, сондықтан қазір қасымда емес. Данияр бойдақ болып отыр ма сонда қазір? Қазір, иә, Данияр. Әлде бір уақытша ғана бір бөлек Уақытша тұрып ғана деп көрейік айта алмаймын, деген. бірақ негізінде Кейбіреулер бөлек тұрып көрейік, мүмкін бәрі әлі де дұрысталып кетер деген бір мүмкіндік беріп жатады. Сондай уақыт деп санасақ та болады негізінде. Себебі Сондай уақыт. Иә, қазір қасымда емес. Бірақ елде. Сондай шешімге де келдік. Бөлек тұрып көрейік. Ең бастысы бұл жерде ұстап тұрған бала болатын, балаң қиналып қалмасын, бала толық бір жанұяда өмір сүрсін деген, әкесінен айырылмасын деген сондай.